жо бийикке чыгып былай общий жалпы картинаны көрдік Құрметті, те, содан кейін. құрметті Шалқар радиосының тыңдармандары, біздің бүгінгі бағдарламамыздың қонағы Шымкент қаласы әкімінің бірінші орынбасары Шыңғыс Мұхан. Бүгінгі сұхбат тікелей эфирде онлайн жүйесінде өтпек. Сауалдарыңыз болса, Facebook әлеуметтік желісінде жолдауға болады. Әрі студияға қоңырау шалуға мүмкіндіктеріңіз бар. Байланыс нөміріміз 75 72 72, Нұр Сұлтан қаласының коды 8717-2. Шыңғыс Жұмабекұлы, өзіңізді көріп отырғаныма қуаныштымын. Қош келдіңіз біздің бүгінгі бағдарламамызға. Мына жаңа қызметке келгеніңізге де біраз уақыт болып қалды. Жаңа жобалар, тың идеяларыңызбен мына жүзеге асып жатқан ізгі істі байқап отырмыз. Табысты болыңыз. Мынау ел жұрт аман ба? Халықтың көңіл қошы қалай? Қайырлы күн, Шалқар радиосы тыңдармандар. Бүгін күн керемет, Шымкентте күн жып-жылы, көк шығып жатыр. Осы сенбі күні бүкіл қала жиналып тазалықпен айналысамыз, ағаш егеміз, сенбілікке шығамыз, көңіл күй көтеріңкі. Наурыз айы келді. Бізде наурызда мынау арқамен салыстырғанда күн жылы болады. Наурыз наурыз болады. Сондықтан биылғы мерекелерге қазір қызу дайындық жүріп жатыр. Енді Шымкент қаласы мынау дамудың даңғыл жолына түсті деп бүгін біз өзіміз тақырыпты осылай айшықтап алдық. Өйткені Шымкент қаласының әкімі өзінің алдына үлкен жоспарларды жобалап міндеттеген екен. Соның бірі мынау бес адами капиталды дамыту, иә, сол бес бағыттың бірі. Алғашқысы бұл өте маңызды. Қысқаша ойды осыдан бастасақ, Шыңғыс мырза. Мен жалпы ауылда өскен соң бір мысалмен бастайын. Ауылда егінектік, мәселен, үлкен ағаштардың түбінде егілген егін дұрыс шықпайды. Себебі күн дұрыс жетіспейді. Көлеңкеде қалған өсімдіктер. Ал күнгейде тұрған өсімдіктер тез өсіп кетеді. Мына Шымкент қаласының Шымкент қаласын дамудың даңғыл жолына түсірген елбасымыз Нұрсұлтан Әбішұлы, себебі осыдан 2,5 жыл бұрын Шымкент қаласын оңтүстік Қазақстан облысынан бөліп алып, республикалық қала мәртебесін алып берді. Содан кейін Шымкент осы соңғы 2,5 жылда шынында да даму қарқыны өте керемет деп айтуға болады. Мынау көлеңкеден шығып, көлеңкеден күнгейге шығып, кәдімгідей жапырағын жайып, үлкен дамудың жолына түсті. Бір мысал ғана айтайын. Мәселен, егер бюджет, жалпы даму экономикамен және бюджетпен есептеледі ғой. Былтырдың өзінде Шымкент қаласының бюджеті 2 есеге өсіп, жарты триллионға жуықтады. Ол өте үлкен көрсеткіш. Шымкентте өмірде болмаған жағдай. Егер тұрғын үй құрылысымен алатын болсақ, Шымкенттің тарихында алғаш рет 1 миллион шаршы метрдің тұрғын үйі жүрді. 19-шы жылы инвестиция бойынша ең 17-ші орында болатын біз, 20-шы жылы өсім бойынша Шымкент бүкіл өңірлердің арасында 2-ші орынға шықты. Міне, осындай жақсы жаңалықтар бар. Оның себебі мынау біздің қаламыздың дербес мәртебе алып республикалық қала деңгейіне шығуы. Жалпы Қазақстанда республикалық деңгейдегі 3 қала бар. Алматы алғашқы қала. Алматының дамуы белгілі. 70 жыл кеңес өкіметінің ақшасы да құйылды, бүкіл Қазақстаннан ақылдар да. Сонда ағылды, адам капиталы өсті, солай республикалық орталық болып қалыптасты. Ал Нұрсұлтан қаласы қазіргі соңғы 25 жылда тәуелсіз Қазақстанның ақшасымен үлкен қала салынды. Қазір қайтарымы өте жақсы болып жатыр. Бүкіл қазақтың жастары Астананы көтеруге
Астанаға аттанды. Сондықтан Астана Нұрсұлтан қаласы республикалық орталық болып қалыптасты. Ал Шымкент Астана мәртебесін алмаған алғашқы және әзірше жалғыз республикалық қала. Сондықтан Шымкентті шын мәнінде республикалық қалаға айналдыру үшін Шымкент қаласының әкімі Мұрат Дүйсенбекұлы 5 үлкен бағытты белгілеп отыр. 5 бағытты. Ол адами капиталды өсіру, түсінікті адам болмаса қала да өспейді, мемлекет те өспейді. Инфрақұрылымды дамыту өте маңызды. Қала болған соң ол жерге тоғы, газы, кәріз жүйесі, жолы барлығы қалаға сәйкес болу керек. Үшінші бағыт кәсіпкерлікті қолдау. Мына біздің бюджетімізді толтырып отырған, жұмыс тауып беріп отырған бұл кәсіпкерлік. Сондықтан кәсіпкерлікті қолдамаса экономикада өрге баспайды. Төртіншісі баспаналы болу. Жалпы қазақ үшін баспана деген үлкен бір мәселе. Егер басыңда баспана болмаса, ел мен жердің қадірінде кәдімгі қадірінде білдіру екі талай. Сондықтан баспаналы болу бұл төртінші үлкен бағыт. Баспанасыз адам болмау керек. Бесінші бағыт соңғы Шымкент халыққа қолайлы қала. Шымкент қолайлы қала болу керек. Қай жағынан да, қауіпсіздік жағынан да, барлық жағынан. Себебі Шымкенттің табиғаты қолайлы. Қысы жұмсақ, қыста қазір плюс 5 градус орташа температурасы. Жері кең, су көздері көп. Осы адам адам болып жаралғалы Шымкенттен ешқашан аяқ ізі суымаған деп ойлаймын. Сондықтан Шымкент табиғат жағынан да, климаты жағынан да халыққа қолайлы қала. Енді әлеуметтік болмаса басқа да жағынан адамның қолымен істелетін дүниелердің барлығын қолайлы ету міне қазіргі қалалық әкімдіктің жалпы Шымкент қаласының тұрғындарының алдында тұрған үлкен міндет. Енді осының ішінде алғашқы бағыт адами капиталға келсек, бұл адами капитал бағытының кураторы менмін. Бұл жағында біраз жұмыстар жүріп жатыр. Шында да өте қиын. Мәселен, Шымкентте қазір 14 үш ауысымды мектеп бар. 14. 21 оқушы орны тапшы мектеп бар. Демек, үш ауысымда өтіп кетейін деп солай өте алмай тұрғандар. Бір апат. Яғни инвесторлар тартуды мақсат еттіңіздер, иә, бұл мақсатта. Иә, 13 тұрғын үй алабында мектеп мүлдем жоқ. Осыны ескере отырып, қала әкімі басшылық жасап, 5 жылға жоспар жасалды. 25-ші жылға дейін тек қана Шымкент қаласының өзінде 85 мектеп ашылады. 85 мектеп. Иә, бұрын осыдан бір 10-15 жылда яна 100 мектеп, 100 аурухана деген бағдарламалар болып, 100 мектеп бүкіл Қазақстан бойынша үлкен жетістік саналды ғой сол кездерде өзі тоқырау заманда. Қазір міне бір қаланың өзінде, Шымкенттің өзінде осы 5 жылда 85 мектеп ашылайын деп отыр. Және бір қызығы, оның тек қана 33-ші мемлекеттің есебінен салынады да, 52-сі жекеменшік есебінен салынады. Жалпы түптеп келгенде мемлекеттік функциялардың көбі жеке секторларға және үкіметтік емес ұйымдарға өтуі тиіс. Жалпы өркениетті біз ұмтылып жүрген батыс елдерінде сондай тенденция. Қазірдің өзінде бізде Шымкентте 35 жеке меншік мектеп бар. Көрдіңіз ба? Жалпы жеке меншік сектор білім, денсаулық, сақтау саласына еніп келе жатыр. Біз жеке сектор болмаса мектеппен біліммен қамтуды да жалпы денсаулық сақтау саласында қарқынды дамыта алмаймыз. Оны және жалпы осы саланың мамандарының барлығы түсініп отыр. Яғни қолға алайын деп отырған жобаларыңыз өте ірі, Шыңғыс мырза. Енді инвесторлар тарту жұмысы да бұл енді бір өте күшпен атқарылады деген ойдамын. Біз осы мақсатта мына білім саласын тілге тиек етіп қалдық қой. Әрине, адами капиталда білім және денсаулық өте маңызды. Соның ішінде сіздер мынау қала әкімі Мұрат Әйтеновтың
бастамасы мен, я, сол кісінің ұсынысы мен, мынау жастар лигасын қолға алып жатыр екенсіздер. Я, бұл жердегі мақсат, бұл жобаның мақсаты не, көздеген мақсаты? Бұл жерге кәдімгідей 80 миллион теңге бөлініп жатыр екен. Бұл жоба, бұл жоба қайдан басталды? Бұл жоба президенттің тапсырмасынан басталды. Президентіміз Қасым Жомарт Кемелұлы жалпы бұқаралық спортты дамыту бойынша тапсырма берді. Сөйтіп оны қалай дамытамыз? Қалай халықтың бәрін спортпен шұғылдандырамыз? Салауатты өмір салтын қалыптастырамыз? Осылай ойлар айтылды. Сонымен Мұрат Дүйсенбекұлы бізде жастар лигасы бар ма деді. Сосын біз жоқ дедік. Онда неге Шымкент жастар лигасы деп биылдан бастамаймыз? Барлық оқушылар қатысын, басында мектептердің барлығы қатысын, сосын колледждер бар, университеттер бар, соларды да қамтимыз деп ұсыныс тасталды. Сонымен жұмыс осы бірінші жарыс, бірінші наурыздан басталды. Оны мектептің директорларының барлығы қолдап алып кетті. Мұрат Дүйсенбекұлы әлеуметтік бірінші орын алған мектептен ақша берейік деп ұйғарды. Енді бәсекелестік болу керек қой мектептердің арасында. Иә, және ол жүлде жеке қалталарға түспейді, ол сол мектептің жыртығын жамауға жұмсалады. Компьютерін алуға, парталарын алуға, бір жөндейтін жұмыстар болса, сол білім ордасын дамытуға жұмсалады. Қазір 140-ға жуық мектеп қатысып отыр. 117 мың спорт оқушыларды қатыстырамыз деген жоспар бар. Қазір қатысып жатыр. Спорттың төрт түрі: футбол, волейбол, баскетбол. Енді бұлар түсінікті. Жалпы осы оқушылардың арасында кең танылған спорт түрлері. Содан кейін шахмат. Біз қазір шахматқа көп көңіл салып отырмыз. Осы шахмат әліппесін оқыту жүйесіне енгізіп жатыр екенсіздер, иә, пән ретінде. Тіпті ұстаздарымыз шахмат әліппесі келесі жылға, иә, жоспарланып отыр бұл. Тіпті ұстаздарымыз осы енгізілді, иә, биылға. Енгізілді, иә. Керемет. Тіпті ұстаздарыңыз шахмат әліппесі деген кітапты да жазып үлгеріпті. Өте қуаныштымыз. Ол не үшін керек? Ол не үшін керек? Себебі, жалпы менің ойымша, мына оңтүстік өңірі, Түркістан мен Шымкенттің білім саласын дамытпасақ, Қазақстан дамымайды. Неге? Себебі әр төртінші оқушы осы түркістандық, шымкенттік, Қазақстандағы. Оларға дұрыс білім бере алсақ, ол балалар ертең мектептен түлеп ұшқан соң зертханаларда жан жақты жаңағындай тиімділігі жоғары кәсіптерді игеріп, жұмыс жасап, елімізге қызмет етеді, ғылыммен айналысады. Ал оларға дұрыс білім бере алмасақ, қайда жүреді? Иә, жұмыссыздар қатарын көбейтеді. Иә. Базар жағалап, осы қолдан келген нәпақасын тауып сөйтіп жүреді. Сондықтан, соны қалай арқалай дамытуға болады деп келгенде, шахматты енгізуге шештік, себебі Ресейде Үлімжанов деген кезінде мына шахмат федерациясының басшысы болған, сол бір ресейдің субъектісіне енгізген екен шахматты мектептерге. Сөйтіп бір санаулы жылдардың өзінде жаңағы субъекті кәдімгідей үлкен жетістікке жеткен білім бойынша. Сондықтан бірінші және төртінші сыныптардың арасында, яғни бастауыш сыныптардың арасында аптасына бір рет міндетті түрде шахмат сабағын енгіздік. Қазір жақсы жүріп жатыр. Өкінішке қарай, пандемияға байланысты біз жартылай онлайн, жартылай офлайн солай болып кеттік қой. Дегенмен сол шахматты қалдырмай алып жүрміз. Бұл өте үлкен жақсы жоба. Баланың дүниетанымын, логикасын дамытуға, тіпті жауапкершілікке жетелейтін мықты құрал. Енді мына білім сапасын арттыру мақсатында сіздер әріптеске құрмет, оқуға құштар мектеп жобаларын қолға алыпсыздар, иә? Көрсеткіш көңіліңізге қонды ма? Жобаның нәтижесі қалай? Енді ондай бір қатар жобалар бар.
Олардың бар шахмат болсын, жастар лигасы болсын, қатар келе жатқан жобалар, бастамалар деп айтайықшы, жобалар емес, бастамалар. Бастамалар қазір жақсы жүріп жатыр. Әсіресе кітапқа құштар мектеп жобасы аясында біз барлық мектептерге ревизия жасап шықтық, кітап қорларын санап шықтық. Кітаптар өте аз екен. Сосын кітаптың көп ескі екен, әсіресе әдеби кітаптар көптен бері алынбаған екен. Соны ескеріп, біз осы 21-ші жылдың қалалық бюджетке ақша салып, әдеби кітаптарды көбірек алайын деп отырмыз. Және бізде бір стандарт жоқ. Мәселен, бір мектепте қанша адам оқиды? 1000 адам оқи ма? 1000 бала оқи ма? 1000 оқушыға оқушының кітапханасының көлемі қанша болу керек? Әр оқушы қанша квадрат метрден келу керек? Міне, сондай стандарттар жоқ. Кейбір мектептерде тіпті кітапхана да жоқ. Ал шында да мектептің қара қазаны қайнап жататын кітапхана. Мен шетел мектептерін өзім біраз көрдім де, сол жақта міндеттейді. Әр оқушыға күніне бір рет кітапханаға баруға міндеттейді. Кітап алғанда оқулық емес, кәдімгі әдеби, сонда танымдық кітаптар. Ал бізде енді біріншіден оны алатын оқиын десе барып кітап жоқ, кітап тапшы. Жалпы Қазақстанда балалар әдебиеті көп дамымаған. Сондықтан біріншіден осыны енді биыл көп көңіл бөліп жатыр ғой, президенттің өзі тапсырма берді, енді биыл түзелетін шығар деп өзген ойдамыз. Сосын екінші кітапханалар. Бізде 40-қа жуық кітапхана бар. Ол кітапханаларға қанша адам келіп жатыр, келмей жатыр, ол жағы екі дайы. Соны ескеріп биыл 10 кітапханаға модернизация жасағалы отырмыз. Ол кітапханалар отбасылық кітапхана концепциясымен дамиды. Неге отбасылық? Себебі Шымкентте бала туу өте көп. 20-шы жылы 31 мыңның үші 31 мың 556 бала дүниеге келген. Мына көшеге шықсаңыз да баласын жетелеп жүрген аналар, әкелер. Сондықтан мына балалар мен кітапханаға баруды әдетке айналдыруымыз керек, дәстүрге айналдыруымыз керек. Ол үшін не істеу керек? Ол үшін кітапханаларды балаларға да, мамаларға да қызықты етіп қайта жасауымыз керек. Сол бойынша қазір 10 кітапханы жасақтап жатырмыз. Сосын кітапханаларымыз біздің 6 сағат 6-ға дейін жұмыс жасайды. Жұмыс жасайтын адамдар бар, бәрінің қолы бос емес қой. Олар мәселен 6-тан кейін кітап оқуы мүмкін. Жастар жиналуы мүмкін. Жастар қайда жиналады? Кафе, ресторан болмаса міне. Ал егер 6 емес сағат 11-ге дейін жұмыс жасайтын болса, жастар жиналуы мүмкін. Бірінші Наурыздан бастап Абай кітапханасын пилоттық режимде сағат 23:00-ге дейін, яғни 11-ге дейін жұмысын создық. Енді басында барлық келушілер аз болар, бірақ түбінде келет деп ойлаймын. Алдағы уақытта бұл енді карантиндік талаптарға байланысты 23:00-ге дейін созып отырмыз. Алдағы уақытта жалпы біздің қалада бірнеше жерде тәулігіне 24 сағат, аптасына 7 күн жұмыс жасайтын кітапханалар болуға тиіс. Керемет. Шыңғыс мырза, өте керемет. Өйткен енді білімнің бұлағы кітапта, ал енді кітап оқу мәдениеті біздің халықтың жаңағы сауатын арттырады, жалпы адами болмысын мәдениетті тұрғыда дамытады. Бұл өте керемет, жалпы қаланың мәдениеті қалыптасады бұл жерде. Енді мынау Шымкент қаласы күні кеше ғана трансплантология орталығына айналу жолында үлкен қадамдарға барды, халықаралық деңгейде конференция өткізді. Бұл деген денсаулық саласы бойынша жасалып жатқан ең бір ірі жоба деп ойлаймын. Біздегі жалпы Шымкент қаласындағы кез келген саладағы бастамалар, жобалар Шымкентті қайтсек Алматы мен Нұрсұлтан қаласына жеткіземіз деген бәсекелестік көзқараспен жасалады. Жақсы. Кәрістер кезінде мынау оңтүстік Корея елінің үлкен миссиясы болыпты ғой, догнать перегнать Японию деген.
Japonya'da жетуіміз керек және одан асып түсуіміз керек деген. Сол сияқты біздің Шымкенттегі де бастамалар қайтсек Алматы мен Нұрсұлтан қаласына жетеміз және асып түсеміз деген көзқараспен қалыптастырылып жатыр. Сондықтан бізде өзі үш аурухана бар. Соның екеуі орталықта, енді біреуі Сайрам деген бұрынғы ауылдың ауруханасы, оны есепке алмағанда сол екі ауруханаға үлкен міндет жүктеліп отыр. Ол қандай міндет? Ол сол ауруханалардың бір-бір фишкасы болу керек. Бір бөлімі, бір бөліміне бүкіл Қазақстаннан адамдар келіп кезекке тұратындай, тек қана ондай қызметті Шымкентте ғана ала алатындай жағдай жасау керек деген әкіміміз үлкен тапсырма қойды. Соны ескеріп, бірінші аурухананы трансплантология күшейткіміз келіп жатыр. Оған да себеп те жоқ емес. Абылай Донбай деген сол аурухананың бас дәрігері Қазақстандағы бауыр ауыстыру бойынша ота дегеннен ұзақ ота, ол қиын ота. Сол бойынша рекорд жаңартқан маман 5 сағаттың ішінде адамдардың бауырын ауыстырған. Енді бауыр ауыстырады, ұйқы безін ауыстырады. Сосын адамның бөтекесін ауыстырады, бүйрегін. Жалпы ауыстырылатын дүниелер көп екен. Алдағы уақытта жалпы трансплантология медицинаның болашағы. Түптеп келгенде ертең нанотехнология дамыған соң бауыр болсын, басқа болсын, ол аппараттар да жасалып, адамдар ауыстырылуы мүмкін. Соған байланысты біз министрлікпен келісім бар. 8% тума адам жақын не береді. Сын бөл екі бөтекесі болса соң біреуін береді. Интернет дұрыс болмай жатыр. Шын, иә. Негізі шын мәнінде бұлар былай мәйттен алыну керек те, бірақ қазақтар өзін жаңағы кестіруге, басқа қылуға рұқсат бермейді. Осындай бір түсінік деңгейінде көбірек жұмыс жасауымыз керек. Ал екінші ауруханамызды біз Қазақстандағы нөмір бірінші нейрохирургиялық орталыққа айналдырғымыз келеді. Қазір инсульт, инфаркттан қайтыс болып жатқан адамдардың жартысы инсульт пен инфаркт. Сондықтан инсульт на миға ота жасау, нейрохирургия бұл өте қажет қазір Қазақстан үшін, әлем үшін. Сондықтан керемет ауруханамыз екі саланы жетелеп жүретін болады Қазақстанда. Керемет идея. Денсаулық саласының бірден бір керемет таптырмайтын орталыққа айналайын деп отырсыздар ғой. Біз сәттілік тілейміз. Енді мына денсаулық саласын айтып қалдық қой. Осы жерде бір қордаланып жүрген мәселенің бірі мынау жемқорлықты жою мақсаты ғой. Осы мақсатта сіздер мынау арнайы шағымда қызметте тағайындап қойыпсыздар, Шыңғыс мырза. Досым, естілді ма сізге? Қысқа ғана тоқталсаңыз, ол офицерлердің міндеті қандай? Радио дауысыңыз естілмей қалды, Шыңғыс мырза. Сіз мені тыңдай алдыңыз ба? Тыңдадым. Қысқа ғана тоқталсаңыз, өте қызықты жоба екен ол да. Жоба ма? Ол былай. Есіп жатырым ғой, жемқор жоқ, бірақ ақпараттық енді пайдаланып жатырмыз мейлінше. Оның ішінде бізде әр емханалар мен ауруханаларда комплайенс менеджер деген бар, шағым айтатын сондай бір-бір адам қойдық. Екіншіден әр бір дәрігерге кірген кезде, оның мынау кірген кезде аты жазылып тұрады ғой, соның астында көп болады. Сол дәрігерден шыққан соң сіз сол телефоныңыз бен QR кодты бассаңыз жаңа дәрігердің суреті шығады.
Және сол дәрігердің қызметіне көңіліңіз толды ма, толмады ма, соны дауыс бере аласыз. Дауыс бергенде баға бере аласыз сол дәрігердің жұмысына. Егер шағымыңыз болса, жазып жібересіз. Міне. Солай, солай біз дәрігерлердің бағасына байланысты, оның айлығы және соның бағасына байланысты әр қарай дәрігерлермен науқастардың арасындағы қарым-қатынасты жақсы деңгейге шығару үшін тиісті тренингтер, жұмыстар жүргізетін боламыз. Жақсы, керемет, керемет. Енді Шыңғыс мырза, мынау қоғамның қозғаушысы батыл журналистер екенін Мұрат мырза жақсы түсінді ме? Өзіңізге үлкен сенім артты. Өзіңіз де білесіз ғой, мынау әкімдіктен әділдік таппаған адамдар аудандық газеттің табалдырығын тоздыратын еді ғой. Иә, енді әділдік халық сенімін нығайта түскен болар, қалай ойлайсыз? Шымкент халқының әділдікке деген сенімі қалай? Енді мен қысқа ғана айтсаңыз, журналистикада енді 4 жыл жұмыс жасадым ғой, 4-5 жыл жұмыс жасадым. Ал мемлекеттік қызметте 10 жылдан асты жұмыс жасап жүргеніме, сондықтан менен тек қана журналист ретінде қабылдау қиын шығар. Енді мен мемлекеттік қызметтегі өтілім көбірек. Жалпы әділдік деген қоғам мұқтаж түсінік. Президенттің өзі мындағы әділдік мәселесін көтеріп жүр. Әділдік болмаған жерде еш нәрсе болмайды. Ең бастысы халықтың сенімі болмайды. Сондықтан әділдік Шымкент қаласында орнап жатыр деп толық айтуға болады. Біздің бүкіл әкімнен бастап барлық басқарма басшыларына дейін осы ақпараттық технологияларды қолданып тікелей халықпен байланыс орнаған кез келген жағдай ашық және айқын өтіп жатыр деп айтуға болады. Жақсы. Енді бір сөзіңізде айтып едіңіз, саналы адам ғана ұлтты сапалы деңгейге көтере алады деп. Иә, бұл ұстанымыңыз өзгерген жоқ қой? Иә, Шыңғыс мырза. Мен енді айтқан сөзім көп, бірақ мынау сана мәселесі өте өте үлкен нәрсе, сана. Сондықтан санамызды дамыта түсуіміз керек. Иә. Қазіргі адамзаттың санасы кәдімгі жоғарғы деңгейде ғой. Иә, бұрынғы 100 жылдағы сананың, 200 жылдағы сананың деңгейімен қазір салыстыруға болмайды. Дегенмен қазір өркениетті елдердің саналық деңгейіне жетуіміз керек деп ойлаймын. Жалпы адамзаттық сана бар, ұлттық сана бар, рулық тайпалық сана бар. Қазір енді біз рулық тайпалық сана мен ұлттық сананың арасында келе жатырған сияқтымыз. Біздің жалпы ұлттық сананың дамуы. Иә. Осыны адамзаттық санаға жеткізуіміз керек. Абай атамыз айтқан ғой, адамзаттың бәрін сүй бауырым деп деген. Абай атамыз адамзат жеткен адам. Сондықтан иә. Сондай әр қазақ келсем, бізде де уақыт аяқталып қалды. Бізге берілген уақыт аяқталып қалды, Шыңғыс мырза. Енді сіздер мына мәдениет саласы бойынша да тың өзгерістерді қолға алып жатыр екенсіздер. Майра Мұхамедқызы бастаған ұжым, я домалағана операсын дайындап жатса, Минск қаласында өтіп жатқан халықаралық кітап көрмелеріңіз тағы бар. Сонымен бірге парасат жобаларыңыз да керемет нәтиже көрсетіп жатыр екен. Енді бұның бәріне бірдей уақыт жетпеді. Алдағы уақытта тағы да өздеріңізге байланысқа шығамыз деген ойдамын. Бүгінгі әңгімеңізге көп рахмет. Шымкент қаласы шарықтай берсін, дамый берсін. Біз сіздерге тілектеспіз, еңбектеріңіз табысты болсын. Құрметті радио тыңдаушыға және Facebook желісіндегі біздің тыңдаушыларымыз бүгінгі Шалқар жаңғырығында бағдарламасының қонағы болған Шымкент қаласы әкімінің бірінші орынбасары Шыңғыс Мұхан, ал сұхбатты жүргізген Гүлнұр Омарханқызы. Шыңғыс мырза, бір ауыз лебізіңіз. Рахмет. Иә, көп-көп рахмет. Шалқар радиосының биыл 55 жылдығы, Қазақ радиосының 100 жылдығы. Радио тыңдайық, радиомен бірге өсіп дамиық. Айтқаныңыз келсін. Көп рахмет сізге. Өздеріңіз де шалқарды тыңдап, шалықтап дами беріңіздер. Және Қазақ радиосына 100 жылдығына орай көше беріп жатыр екенсіздер, біз өте қуаныштымыз.
Ықыластарыңыз Иә, арта берсін. Шымкентте Рахмет Қазақ сіздерге. радиосының көшесі бар. Көшесі де бар. Енді Шалқарды да шалқытып қойсаңыздар, әр жерде, әр шаңырақтың төріне. Бұл да бір керемет болады. Рахмет сіздерге. Сау болыңыздар. Еңбектеріңіз жемісті болсын. Сау болыңыз.